Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінде ұйымдастырылған брифингте Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің тергеу басқармасының бастығы Шералы Абдрамановтың мәлімдеуінше, жасөспірімнің анасы 9 наурыз күні құзырлы орган өкілдеріне шағым түсірген. Оқиға 8 наурыз күні болған. 9 сыныпта оқитын қыз бала достарымен бірге мейрамды атап өткен. Оның соңы бірнеше жасөспірімнің қызды зорлауымен аяқталған. Милеваның арызында ол өзінің кәмелеттік жасқа толмаған қызына қатысты зорлау әрекеті болған жайында көрсетті. Бұл жайында жаңа өзім әріптесім атап өткендей сотқа дейінгі тергеп тексеру мәліметтерін қылмыстық процесс кодексінің 201 бабына сәйкес тергеу маңыздылығына байланысты толық айтылмайды. Қалалық білім беру басқармасы да бұл жағдайды растады. Тәрбиесі бөлімінің бас маманы Жазира Рысқазиева осы жағдайдан кейін мектепте арнайы іс-шаралар өтетінін хабарлады. Қазіргі уақытта білім беру бөлімі өзіне қарасты 51 мектебінде ата-аналарменен, барлық сыныптардың ата-аналарменен ата-аналар жиналысын өткізеді. Ол ата-аналар жиналысында мектеп педагогтары, мектеп психологтары және мектеп инспекторлары балалардың сабақтан тыс уақытындағы қауіпсіздігі туралы әңгіме қозғайтын болады. Сонымен қатар қолданыстағы заңнама актілеріне сәйкес әкімшілік жауапкершілік туралы түсіндіру жұмыстары жүргізіледі. Соңғы уақытта облыста мұндай факты тіркелмеген. Бүгінде аталған іс бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 120 бабы, 3 бөлімі, 1 тармағы мен сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы.